Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының жаңалықтары, студияда Азамат Қанатұлы. Алдымен аңдатпаны көрейік. Көп ұзамай мобильді аударым туралы мәлімет мемлекеттік органдарға жөнелтіледі. Әйтпесе салықтан жалтаратын кәсіпкер көбейіп кетті. Сонда айына қанша ақша аударуға болады? Алтын визаға әуес болмаңыз. Ұлыбритания қалталы келімсектерге арналған бағдарламаны тоқтатты. Енді шетелде алшаң басып жүре алмайсыз. Жасөспірімдерге жаңа препарат. Қазақстан коронавирусқа қарсы Спутник М вакцинасын мақұлдады. Екпенің ерекшелігі неде? Еліміз 90-шы жылдардағы жағдайды бастан кешіп жатыр. Шетелдік инвесторлармен өткен кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Президент қаңтар оқиғасынан кейін Қазақстанға ақша құйған кейбір инвесторлардың делсал күйге түсіп қалғанын жасырмады. Оларды қазір алда не болады деген сауал қаттырақ мазалап отыр. Алайда мемлекет басшысы қаржыгерлердің алаңдауына еш негіз жоқ екенін жеткізді. Қазақстан қайткен күнде де инвесторлардың құқығын қорғамақ, сондықтан олар қорықпай біздің елде өз жобаларын жүзеге асыра алады. Қазақстанда тап қазір 90-шы жылдардағыдай трансформация жүріп жатыр. Қаңтар айында парламент өткен жиында алдағы бағыт-бағдарымызды айқындап едік. Заң үстемдігі сақталады, жаңа бағыттың негізде осы. Қазақстанның экономикасы енді әдемі сандармен жоғары рейтингпен өлшенбейді. Халықтың тұрмыс жағдайы жақсарған кезде ғана ел экономикасы дамыды деп айта аламыз. Қазақстан коронавирусқа қарсы Спутник М вакцинасын мақұлдады. Бұл жасөспірімдерге арналған екпе. Ресей өнімі елімізде ресми түрде тіркеуден өткен. Денсаулық сақтау министрлігінің медициналық және фармацевтикалық комитеті 8 айға уақытша тіркеу куәлігін берді. Айта кетейік, Спутник М вакцинасында аденовирустық бөлшектер концентрациясы Спутник V-ден 5 есе төмен. Яғни жасөспірімнің иммунитетіне ересектердікіне қарағанда салмағы анағұрлым аз түседі дейді мамандар. Ал жаңа препараттың вакциналау бекеттеріне қашан жеткізілетіні белгісіз. Өзгеде ақпарат. Ақтөбеде автокөлік жөндеу станциясында жарылыс болып, бір адам қаза тапты. Қираған ғимарат орнын тазарту кезінде 68 жастағы күзетшінің мәйіті табылды. Оқиға бүгін таңғы сағат 4 шамасында болған. Жарылыстың себебін сол өңірдегі әріптесі Мансұр Есқожиннан білейік. Түн ішінде құтқарушыларға жанармай құю станциясында өрт шықты деген ақпарат түскен оқиға орнына жедел жеткен өрт сөндірушілер төтенше жағдайдың көрші ғимаратта болғандығын анықтады. Үлкен жалын болмаған, алайда ауданы 600 шаршы метрлік ғимарат толықтай қирапты. Біз жеткенде көрші мекемелердің жұмысшылары ішінде күзетшінің қалып қойғанын айтты. Бірден іздестіру жұмысына кірістік. Оның мәйіті 4 сағаттан кейін үйіндінің астынан табылды. Бұл жұмысқа 174 құтқарушы мен 25 техника жұмылдырылды. Үйінділердің астында түрлі маркалы 11 көлікте қалған қираған автомобиль иелері полицияға арыздануда, бірақ біздермен тілдесуден бас тартты. Оқиғаның мән-жайын құзырлы органдар анықтауы тиіс дейді. Күзетшінің де қалай қаза тапқанын тергеу анықтайтын болады. Аталған факт негізінде Ақтөбе облысының полиция департаменті Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 292 бабының 2-ші бөлігі өрт қауіпсіздігін талаптарын бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеу бастады. Полицейлер төтенше жағдай болған орынды қоршап зерттеуге кіріскен. Әзірге құтқарушылар жарылыс автокөлік баллонындағы пропан газының ауаға таралуынан болды деп топшылап отыр. Алайда нақты себебі мен келген шығын көлемі тиісті сараптамадан кейін белгілі болады. Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, Ақтөбе. Қаңтар оқиғасына байланысты тергеу изоляторларына қамалғандардың 18-і шетел азаматы. Олардың 14-і Өзбекстаннан, 2-і Ресейден, тағы 2-і Қырғызстаннан келген. Бұл туралы бүгін еліміздің адам құқықтары жөніндегі өкілі Эльвира Әзімова мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір қамауда 724 адам отыр. Ұсталғандардың арасында кәмелетке толмағандар да болды. Олардың басым бөлігі ата-анасының кепілдігімен жіберілсе, Тараз қаласындағы бір жеткіншек әлі күнге шейін изоляторда отыр.
Қаңтар оқиғасынан кейін полиция қызметкерлері тәртіпсіздіктерге қатысқандарды ұстап, тергеу изоляторларына жеткізе бастады. Басында түрмеге жабылғандардың саны 1000-нан асып кетті. Олардың ішінде 55 адам оқ жарақатын алған, тағы 8 азаматтың сүйегі сынғаны анықталды. Ал жақында Алматыда абақтыда отырған бірнеше азаматтың денесінде күйік бар екені белгілі болды. Қоғам арасындағы қызу талқылаудан кейін олар қаладан кетпеу туралы қолхат жазып, бостандыққа шығарылды. Бүгінгі таңда дәрігерлердің ұсынысын ескере отырып, жабық мекемеде жатқан бір топ азаматқа отта, яғни операция жасау жоспарлануда. Кейбір адамдар созылмалы аурулардың өршуін сезінуде. Бір азаматтың сирек кездесетін ауруы бар. Аталған азаматтарды қамауда ұстауды бас бостандығын шектеуге байланысты емес, балама шаралармен ауыстыру туралы өтініштерімізді қарастырып, салалық мамандардың көмегіне мұқтаж жандар барын ескере отырып, көпшілік өтініштерімізді қанағаттандырып жатыр. Қазір қамауда 724 адам отыр. Изоляторға түскеннен кейін оларға бірнеше күн бойы тамақ пен ауыз су жетпей жатты. Кейін ұсталғандардың туыстары мекемеге келіп, азық-түлік жеткізуге мүмкіндік алды. Күдіктілерден түсіп жатқан шағым көп. Адам құқықтары жөніндегі уәкілге 80 арыз келіп түсті. Негізінен олар тәртіп сақшыларының өкілеттігін асыра пайдаланып, қатыгездік танытумен байланысты. Нәтижесінде құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне қатысты 191 қылмыстық іс қозғалды. Бірақ арасында прокурорлардан қорқып, арыз жазғысы келмейтіндер де бар көрінеді. Осы орайда мониторинг тобы куәгер мен жәбірленушінің айтқанын құпия күйінде сақтауды талап етті. Қамауға алынған азаматтардан түскен барлық хабарламаларды тексеру және қылмыстық қозғау үшін бас прокуратураға түскен хабарламаларды жолдаймыз. Сонымен қатар қамауға алынғандар мен олардың туыстары мен кездесулерге уақыт бөлеміз. Кездесулердің қорытындысы бойынша облыстардың, Астананың және республикалық маңызды бар екі қаланың прокуратура органдары мен әкімдіктерімен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Қаңтардың 13-нен бастап арнайы мониторинг тобы түзету мекемелеріне 118 рет барып үлгерді. Ұсталғандармен сөйлесу кезінде кейбір отбасының адвокат жалдауға мүмкіндігі жоқ екені анықталды. Эльвира Әзімова оған жол бермей, барлық күдіктіге заң аясында көмек көрсету қажет екен ерекше атап өтті. Дариға Ташанова, Ернар Нысанбай, Хабар 24. 2025 жылы банктер қазақстандықтардың мобильді аударымдары туралы ақпаратты мемлекеттік органдарға бере бастайды. Жоба кезең-кезеңмен жүзеге асады. Оның басты мақсаты салық төлеуден жалтарып жүрген кәсіпкерлерді анықтау. Осы және өзге де ақпарат үш сұрақ айдарында айтылады. Егер бір азамат 3 ай қатарынан ай сайын 100 әртүрлі адамнан мобильдік аударымдарды алып отырса, онда осы азаматқа қатысты сұрақтар туындауы мүмкін. Яғни бұл ретте банктер мемлекеттік кірістер комитетіне 2023 жылдың басында осындай азаматтарға қатысты ақпаратты береді. Яғни бұл азаматтар ең алдымен 2023 жылы мемлекеттік қызметшілер, олардың жұбайлары, және соларға теңестірілгендер мен олардың жұбайлары осы санатқа кіреді. Ал келесі санаттар, яғни 2023 жылдан бастап, ол квазимемлекеттік сектор мен мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері 2024 жылдан бастап дара кәсіпкерлер сумен қатар заңды тұлғалардың басшылары және құрылтайшылары бойынша 2025 жылдың 1 қаңтарынан бастап ол барлық қалған санаттағы жеке тұлғаларға байланысты ақпарат беріліп отырады. Елімізде кәсіпкерлік қызметін жүзеге асырып отырған азаматтар бар, және бұл ретте тиісті салығын төлеуден жалтарып, осы бизнесін көлеңкеде ұстап отырған азаматтар бар. Осы азаматтарға қатысты тиісті салықтық әкімшілендіру шараларын жүргізу мақсатында бұндай өзгерістер енгізілуде.
Жаңалығын жалғастырамыз. Шығыс Қазақстан облысында Талдықорған Өскемен тас жолын қайта жөндеу жұмыстарын қадағалайтын техникалық компания жұмысын тоқтатты. Сот осындай шешім шығарды. Омбы Майқапшағай бағыты бойынша да қордаланған мәселе бар. Мұндағы техникалық қадағалау компаниясының қызметкерлері былтырдан бері еңбекақыны жөндеп алмаған. Жыл басынан бері әлі жалақы да көрмеген. Бұл жағдайдан кейін маңызды нысандардағы жұмыс тоқтап қалуы мүмкін дейді мамандар. Жол жағдайымен әріптесім Эльмира Ахметова танысып қайтты. Өскемен Талдықорған жолын қайта жөндеу барысында қиындық туындады. Бұл жердегі жұмысты қадағалайтын техникалық компания аккредитациясынан айырылды. Себебі олар бір жылдың ішінде бір бұзылушықты екі мәрте қайталаған. Мұндай жағдайда іс бірден сотқа жіберіледі дейді сәулет және құрылыс бақылау басқармасының өкілдері. Яғни компания өзіне жүктелген міндетті мұқият әрі жауапты атқармаған. Компания апелляцияға бермей сот шешімін осылай қалдыратын болса, әрі қарай бұл жаңағы осы проектіге кері әсерін тигізу мүмкін. Неге десеңіз, бұл жол қараусыз қалады. Сондықтан бұл пока Қазавтожол тарапынан жаңадан компания тауып, жаңадан конкурстар өткізгенше едәуір уақыт өтіп, жаңағы жол қараусыз қалуы мүмкін. Дегенмен тапсырыс беруші тарап, яғни Қазавтожол, біз трассаның қараусыз қалуына жол бермейміз деп отыр. Егер заң күшіне еніп, жаңа конкурс жарияланатын болса, ол өткенге дейін техникалық бақылау қызметін біз өз міндетімізге ала тұрамыз дейді. Әзірге аккредитациядан айырылған техникалық қадағалау компаниясы апелляциялық сотқа шағымданып жатыр. Аккредитациядан айыру деген сөз лицензияны қайтарып алу дегенді білдіреді. Бұндай кезде техникалық қадағалау компаниясының жұмысы тоқтамайды. Өйткені қажет болған жағдайда қалған қаражатқа біз қайта конкурс жариялаймыз. Өскемен Талдықорған жолындағы техникалық қадағалау компаниясының басы дауға ілігіп жатса, омбы Майқапшағай трассасындағы олардың әріптестері еңбекақыдан қағылып отыр. Мұратбек Темірбаевтың айтуынша, өткен жылдың көктемінен бастап жалақылары 2-3 айда бір кешігіп беріле бастаған. Ал биыл міне жыл басынан бері табан ақы маңдай терлерін ала алмай жүр. Бұлай қайталана берсе, онсыз да тапшы мамандардан айырылып қалуымыз мүмкін дейді ол. Бала шағаны асырау керек. Кейбір өскен кісілер бар, жас семьялар бар, жас балалар істеп жүр. Ондай жағдайлар қайталана берсе, бұның соңы, қазір өздеріңіз білесіздер, қай жерде ақша төлейді, халық солай қарай жүгіреді. Қай жерде ақша бар, солай қарай. Сол сияқты мына жерден де қазір спецсессиядан айырылып қалуымызға болады. Әсіресе мына бізде көп тапшылық, қиыншылық болып отырғаны мына біздің неде. Мына искусственный сооружение дейді, көпір, труба салатын. Соның специалистері өте аз ғана. Бастапқыда жұмысшылардың наразылығын тудырмау үшін кешіккен жалақының мөлшерін компания басшылығы өз есебімен жауып келіпті. Алайда бұл тығырықтан толық шығатын жол емес екені белгілі. Қыркүйек айынан бері осы жағдай тіпті қиындап кетті. Біз өз атқарған жұмыстарымыз жайлы құжаттардың барлығын дер кезінде жіберіп отырмыз. Бірақ жағдай өзгерер емес. Қызметкерлердің қашанға дейін шыдайтыны белгісіз. Бұл тұрғыда тағы да тапсырыс беруші Қазавтожол компаниясын сөзге тартты. Олар осы айда алғашқы еңбекақыны төлейміз деп отыр. Алайда омбы Майқапшағай бағытындағы қайта жөндеу жұмыстары әлі 1,5-2 жылға созылуы мүмкін. Сондықтан еңбекақыға тиесілі қалған қаражат мөлшері де соған сай бөлініп беріледі деп жоспарланған. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан, хабар 24. Алдағы жылдары Өскеменде жылу тапшылығы байқалуы мүмкін. Жаңа шағын аудандар бой көтерумен жылу электр орталықтарына жүктеме артқан. Құрылысшылар салынып бітпеген сандар инженерлік желіге қосылмай қала ма деп қауіптенеді. Тығырықтан шығудың бір амалы жаңадан жылу қазандығын салу. Оның жобасы да дайын. Станция іске қосылса жылына 1 миллион 800 тонна көмір жағады. Сонда оның табиғатқа залалын кім ескереді? Өскеменде құрылыс қарқынды. Соңғы жылдары бір емес 3 мультикаудан салынды. Ал инженерлік желілер сол күйі өзгеріссіз тұр. Шаһарда 20-ші жылдары салынған ескі жылу электр орталықтары мен қазандық жылытады. Жауаптылар болса, мәселені шешетін жоба дайын дейді. Қазір қала бойынша жылуға тапшылық 316 гигакалорияны құрайды. Бұған қарқынды құрылыс себеп. Жаңа қазандық іске қосылса, жағдай өзгеруі мүмкін. Қосымша қазандықты іске қосудан бөлек жылу электр орталығын жаңғырту күн тәртібінде тұр. Демек алдағы уақытта
көмір бұдан да көп жағылады деген сөз. Қазір бұл кәсіпорын жылына 14 мың тоннадан астам улы заттарды ауаға таратып отыр. Іргелес тұрған металлургия кешенінен 26 мың тонна шығады. Жел жоқ күндері Өскеменде қалың түтін басатыны, сондықтан дейді экологтар. Ол неге келіп соғады? Бұл қосымша 2 мың тоннадан жоғары шығарындылар атмосфераға. Енді бұл жерде тестін орналасқан жер, бұл қаладағы ең ластанған жер. Сол жерде енді қойып, на сол жақ жағалаудағы үйлерге жылу беру үшін сол жерге қосымша ластаушы заттарды салу деген бұл бассыздық қой. Жаңадан салынып жатқан оларға жылу жетіспесе, ол жылу генерациясын сол маңайдан қарастыру керек. Алматыда түтінге тұншығып тұр. Тығырықтан шығу үшін бірінші жылу электр орталығы қайта жаңғыртудан өтті. Кеңесі кезеңде ашылған кәсіпорын қазір табиғи газ жағады. Ал екінші нысанда газға көшіру енді қолға алынды. Қондырғыларды орнатуға 315 миллиард теңге қаржы жұмсалады. Жоба жүзеге асқан жағдайда ауаға таралатын улы заттар 15 есе азаяды деп жоспарланған. Көмір қышқыл нелеріміз, шығаратын нелеріміз барлықтары 5-7 есе азайды. Бұрын біз андайды жаңағы штрафтар, нелерді штраф емес, ақшаларын жаңағы шығарған өнімдерімізге төлешедік, қазір оның барлығы көп қысқартылды. Өскеменде жылу орталықтарын газға көшіру техникалық тұрғыдан мүмкін емес. Шығыс өңірге көгілдір отын желісі әлі жеткен жоқ. Оның үстіне заманауи үлгідегі қондырғылар қолданыстағы цехтарға сыймайды. Сондықтан ескісін жаңартуға миллиардтап ақша бөлгеннен гөрі жаңа нысан салған тиімді дейді мамандар. Кәсіпорын ашылса, көмір не газ жағатыны әзірге белгісіз. Сол жағалаудағы екінші контейнерді қайта жаңғырту қазандықты және де 16-шы қазандық Өскемен ТЭЦ-ында 16-шы қазандықты салу. Бұл екі жоба іске асырылған жағдайда ол 2025 жылға дейін шамамен 342 калорий жаңадан жылу қуаты пайда болады деген есептеулер бар. Алматыда, Астанада, Нұр-Сұлтан қаласында қазіргі күнде қарастырылып жатқан жаңа жылу қондырғыларды газға ауыстыру, оны өткізу деген бағдарламалар жобалар іске асырып жатыр. Ол бізде ондай мүмкіндік қазіргі күнде әлі көрініп тұрған жоқ. Неге десек, бізде әлі оған мына газификация туралы өзінің концепциясы жоқ. Сондықтан қазіргі жаңадан салатын тепло электр станциясына оны жаңа газбен қамтамасыз ету туралы сұрақтар қазір қарастырылып жатқан жоқ. Ел президенті үкіметке Шығыс Қазақстан облысын газдандырудың концепциясын көпке созбай әзірлеуді тапсырғаны мәлім. Бұл істі энергетика министрлігі шілде айына дейін аяқтауы керек. Бұдан соң Өскемендегі ірі нысандар мен жылу электр орталықтарын көгілдір отын желісіне қосу қолға алынады деген үміт бар. Талғат Исламұлы, Алма Оразбаева, Гүлнар Әміренова, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен хабар 24. Жаһаннан бірер ақпар. Ұлыбританияда қалталы мигранттарға арналған алтын виза бағдарламасы тоқтады. Ел билігі осылайша заңсыз қаржыландыру және алаяқтықпен күресті жандандырмақ. Ал визаға бұған дейін қол жеткізгендердің мәселесі майшыммен қаралады. Тіпті құжаттарының күші жойылуы мүмкін. Айта кетейік, дәулеті тасығандардың арасында жүздеген Қазақстан азаматы бар. Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлына сабақтайды. Алтын виза деп аталып кеткен инвестор визасын алу үшін шетелдік азамат жергілікті экономикаға 2 миллион стерлинг фунты, яғни 1 миллиард теңгеден астам инвестиция құюы керек болатын. Ол қаражаттың қандай жолмен келгендігі бұған дейін мұқият тексерілмеген болып шықты. Үкіметтегілер 6 мыңнан астам визаны қайта қарауға бекініп отыр. Британиялық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес ұйымының мәліметінше, алтын виза иегерлерінің 300-ге жуығы қазақстандық, ал басым көпшілігі қытайлықтар мен ресейліктер. Ресей-Украин қарым-қатынасы шиеленіскен тұста алтын визаларға қатысты пікірталастар қайта жанданды. Енді міне инвестор визасын беру тоқтатылсын деген шешім қабылданып отыр. Бүгін мен заңсыз қаржы айналымына жол ашатын инвестор визасына тосқауыл қойдым. Криптократтар мен жемқор элиталар ұлттық қауіпсіздігімізге қауіп төндіреді және олар үшін Ұлыбританияның есігі жабық. Инвестор визасы 14 жылдан бері беріліп келеді. Оны барлығы 12 мыңға жуық бизнесмен иеленіп үлгерген. Бұл виза Лондонда ақшасының ізін жасырып, қымбат жылжымайтын мүліктер сатып алуға құмар қалталылар арасында зор сұранысқа ие дейді мамандар. Виза беруді доғару туралы мәселе бұған дейін де көтеріліп келген. Біз бұл визаның берілуін бұған дейін тоқтатуымыз керек еді, бірақ Украинадағы жағдайдан кейін ғана қол қалдық. Осы уақыт аралығында байлыққа заңсыз жолмен жетіп, жемқорлыққа жол бергендердің біразы қазір елде тайраңдап жүр.
Бизнесмендер мен олардың отбасыларына виза рәсімдеуге көмектесіп келген заңгерлер бұл қате шешім дейді. Олар үкіметтегілерді райынан қайтуға шақырады. Виза беруді тоқтату арқылы орасан нұқсан келедіміз. Өйткені соңғы 10 жылда ел экономикасына орта есеппен 17 миллиард стерлинг фунты көлемінде инвестиция құйылыпты. Ғалымжан Қарманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Ел ақпараты. Атырау облысы Қызылқоға ауданының шаруаларын су мәселесі мазалап келеді. Өткел бермейтін ойыл өзені кейінгі 3 жылда мүлде тасымай қалған. Былтыр арнайы комиссия ойылда заңсыз салынған бөгеттерді анықтап, бұзуға тапсырма берген. Алайда нәтиже жоқ дейді жергілікті жұртшылық. Қызылқоға ауданында 500-ге жуық шаруа қожалығы бар. Олардың кәсібі ойыл өзеніне байланған. Соңғы жылдары шаруалардың жағдайы мәз емес. Осы мәселе бойынша 17 адамнан құралған арнайы комиссия былтыр ойыл бойынан 57 заңсыз бөгетті анықтаған. Биыл соның 6-ы бұзылыпты, бірақ оның өзі көз бояушылық дейді табиғат жанашырлары. Мына бұзға жата ма? Жатпайды ғой, өзені көрдің бе? 2 метрдің үстінде биіктікте жатыр. Мына олай болатын болса, біз болашақта да біз ойыл өзені толмайды. Атырау облысы Қызылқоға ауданындағы мына 18 мың халыққа соншама қанша малдары бар. Солардың барлығы да биылда сусыз қалады ма деп біздер осы алаңдаулымыз. Қазір қызылқоғалық шаруалар да тұрғындар да жерасты суын пайдаланып отыр. Жерасты суының қоры да жыл өткен сайын азайып барады. Тайсойған дейтін құм бар. Соның бойында тайсойған жерасты су құмы бар. Су көзі бар, тұш су көзі. Мұзды бұлақ Миялының тұсында жаңағы тағы да осында су көздері бар. Сол су көздері жер астында су тартылып баратыр. Өйткені мына жоғарыдан келетін су болмағандықтан су тартылып жер астындағы тұщы су көздері тартылып әрі ашып баратыр. Ойыл өзенінің бойындағы бөгеттер осыдан шамамен 60 жыл бұрын салынған. Содан бері бұзылмай жатыр. Ойыл өзенінің өзі ғана емес, оған құятын салалары да бөгелген. Ал аудандағы атқамінерлер мәселені шешу үшін жақында үкімет басшысына да хат жолдапты. Облыс әкімдігі мен бірлесе отырып, премьер-министрдің атына осы 3-ші ақпан күні хат жолдадық. Осы бөгеттерді бұзуға ықпал ету жөнінде. Одан бұрында бірнеше хатта жазылған болатын, ұсыныстар беріліп отыр, әлеуметтік желілерге жарияланып отыр. Бізде енді негізінен ауыл шаруашылығымен айналысатын болғандықтан, бізде шаруа қожалықтары осы көптеген ауыл халқы алаңдаушылық білдіруде. Ойыл өзені табиғи апаттың ғана емес, адам қолынан жасалған қиянаттың кесірінен құрдымға кетуі мүмкін. Егер ойыл өзені тасымаса, тірлігі төрт түлікке байланған жұрттың шаруасы шатқаяқтайтыны анық. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Қытай, Ресей және Европа елдеріне сәлемдемені дер кезінде жеткізіп, сапалы қызмет көрсету мақсатында Қазпошта автопаркын жаңалауға кіріскен. Логистикалық оператордың таңдауы алыс сапарға арналған озық үлгідегі көліктерге түсіп отыр. Отандық КамАЗ инжиниринг компаниясымен келісімшарт жасаған Қазпошта биыл 50 тасымал көлігін алдырмақ. Толығырақ әріптесім айтып береді. Бүгінде Қазпоштаның паркінде 2000-нан астам көлік тіркелген. Жеңіл көліктен бастап пошталық вагон, автобус, арнайы техниканың сан алуан түрі бар. 2026 жылға дейін ұлттық пошта операторы автопаркін 80%-ке жаңартпақ. Былтыр компания 200 көлікті су жаңасына алмастырған. Сондағы мақсат 20-шы жылда көлік ауыстырған болатынбыз. 26 жылға дейін стратегиямыз бойынша жыл сайын мына автопаркымызды жаңартуға біз тырысамыз. Ең бірінші мәселе сапаны жақсарту, одан кейін жұмыс орны дейміз, мына жүргізушілердің жағдайын жақсарту, содан кейінгі халықпен жұмыс істегеннен кейін сәлемдемелерді уақытысында сапалы жеткізу мәселесі. Қазпошта көлік паркі сәуір айының соңына дейін 26 ауыр жүк таситын КамАЗ-дармен толықтырылады. Бүгін компания оның 10 бірлігін қабылдады. Бұл көліктің артықшылығы сол, ол КамАЗ желісінің озық үлгісі саналады. Магистральдық тартқыш саналатын көлік халықаралық тасымалға арналған. Көліктің жабдықталуына қарасақ, Мерседес, Вольво, Скания сынды көліктердің аналогы екенін көреміз. Яғни, солардан артық болмаса кем түспейді. КамАЗ инжиниринг үшін бұл жаңа өнім. Магистральды жолдарда жүйткетін КамАЗ-дың жаңа үлгісі Евро 5 стандартына сай келеді. Сол себепті Қазпошта сәлемдемелерді еш қиналмастан Қытай, Ресей, Европа мен екі арада тасымалдай алады. Бақтоптаева, Ержан Рахманберді, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.